Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Жаңа сөз бергендей, бізде бүгін керемет қонақ келеді. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші Маржан Арапбаеваны көп күттірмей студиямызда қарсы алайық. Маржан Арапбаева!